Нұреке, біз жақында сіздің клипіңізді көрдік. Бейнебаяныңызды. Бейнебаяныңызды көрдік. Негізі футболға құмар екеніңізді байқадық. Иә. Yeah. Негізі Алатау футбол клубын білесіз ғой? Сол жерге негізі сізді қосуға болады, бірақ мына клиптен кейін менің күмәнім туып тұр. Ендеше клиптің бір бөлігін көрейік. Клиптен үзінді. Май шашаймын кейде мұндайға. Мінеке, Нұрболат Реалдың киімімен тұр, Криштиану Роналдоның қызын воротаға қойып қойған. Жарайды. Пенальти теуіп тұр. Форма жарайды. Ворота, поле, Ямаха мен яна екі жігіт. Не істеп тұр? Футбол ойнайтын жерде. Көлдің ағашының арасында. Ана өрік ағаш па, алма ағаш па сондай. Соның астында не істеп тұр? Поддержка беріп тұр ма, не істеп тұр? Енді режиссердің айтуы бойынша солай болды ғой. Негізі ана екеуі режиссер, екеуі біреуі режиссер болып, иә? Жоқ, ол режиссердің достары. Ендіше жаңағы Ямахада тұрған жігіттер режиссердің достары болса, воротада тұрған қыз кім сонда? Ол режиссердің? Жоқ. Ол оператордың? Жоқ. Ол менің. Ол менің көршім. Байқадың ба, өзі Реалдың киімін киіп алған Криштиану да? Қызына Барселонаның киімін кигізіп қойған ғой. Негізі Реалдың кию керек еді. Е, жетпей қалды. Форма шамал не болып қалды? Қар болып қалды. Режиссер киіп алды ма? Жоқ. Сосын мен кидім де, ол қызға Барселонатын бердік. Былай клипке қарайтын болсақ, ол қыздың бойы сенен дене пішінімі кішкене кішкентай. Қалай ол қызға Реалдың формасы тар болып қалып, саған сиіп кетеді? Жалғасын көрейік, жалғасын. Мен дегенде көңілің алып ұшпай ма? Ғашық адамдар қаш. Ой! Жіберіп қойды. Әні. Неге? Енді іздеп тапқан қызым болғасын. Қыздың жолы жіңішке ғой. Сөйтіп? Өзім жақсы өнедім болғасын. Қыздың жолы жіңішке болса, бірінші тепкізбейсің бе? Жоқ, мен шамалы өзім мына мыжып алайын дедім. Сесіп алайын дедім? Мыжып та. Кімді? Форманы ма, режиссерді ма? Жоқ, қызды дедім. Сөйтсем, ол тірей ала деген да. Не ала деген? Топты ұстай ала деген да. Тірей ала деген. Сосын мен ойландым, қазір енді мен тіреп қойсам, ол сәл ренжіп қалады деп. Өзім допты жібере бердім сосын. Сен тіреп қойсаң, ренжиді ол. Не деген кішіпейілділік, байқадың ба? Не деген мейірбандылық? Қошеметтеріңіз, Нұрболат. Енді мына клипке қарап, енді жалпы Нұрболаттың қыздарға көп қарайтынын байқадық, иә? Yeah. Сондықтан дәл қазір. Қарайсың ба қыздарға? Енді кезінде түйе қараған көздер ғой. Не деген теңеу? Қыз қарайсың ба десе, түйе қарадық қой. Жұрт қыз қарап жүр, бұл түйе қарап жүр. Ендіше дәл қазір сол либо қыз, либо түйе қарап жүрген көзіңді тексеріп көрейік. Келісесіз бе? Келісем. Жалпы мынадай ойын ұсынсақ. Қазір мына жерге түрлі түсті шариктерді, түрлі түсті ойыншықтарды шашып жібереміз. Көз алдыңызға оларды қыздар деп елестетсеңіз де болады. Соларды жинау. Бірақ оларды нақтырақ жинау үшін сіз дүрбімен жинайсыз. Яғни бинокль. Көзіңізге бинокль тағып, осы шарларды жинап көресіз. Келісеміз ба? Жақсы. Келісеміз. Кеттік. Ендеше сахнада реквизит. Шапалақтарыңызбен, құрметті достар, біз жалғастырамыз. Сонымен құрметті достар, эксперимент дәл қазір. Нұрболат Абдуллиннің көзі қаншалықты жақсы көретінін тексеріп көреміз. Сонымен шарт бойынша. Шарт бойынша мына дүрбі арқылы жерде жатқан түрлі түсті шарларды жинап, анау тұрған қоржынға салу. Қоржынды көріп тұрсың ғой. Үй сияқты бірдеңе тұр. Сол қоржын. Мінекей, көзіндегі бинокльдің көмегімен бұл бинокль алыстағы заттарды өте жақын қылып көрсетеді. Сондықтан шағын қиындық
туғызып тұр десек те болады. Енді осы қиындықты жеңіп Нұрболат тапсырманы орындай ала ма екен? Ал бастаймыз, кеттік. Кеттік. Слава. О! Түйе қарап жүрген көз. Кәне? Ана қолындағыны бірінші үйге үйшікке салып көр. Үйге апарып тастап көсей. Үйшік қайда? Үй қайда? Адасып жүрсің ғой. О! Жақын, жақын, жақын. Кәне? Ал, ал. Шарик саған түйеміз. Бәрекелді. Бәрекелді. Қоя тұр, қоя тұр. Қоқ қой орында. Үш шарик қалды. Екі шеуін салып, мәз болып отқан дейсіз. Келесі, басқалары бар тағы. Ал мына соңғы шарикті тебуің керек. Жаңа пенальти тепкендей. Ал. Теп. Теп, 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 теп. Пенальти ал. Көз алдыңа воротада Барселонаның формасын киіп алған қыз тұр деп елестет. Ал, теуіп көр. Бірден тепсейші. Қат теппей бірақ. О! Браво! Давай, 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 давай. Жақындап қалды. И! Ай, бәрекелді, құрметті достар. Нұрболат Абдуллин. Көзі шынымен де өткір екенін дәлелдеді. Түйе қарап жүрген шарикті де қарай алады екен. Сонымен қызық таймс бағдарламасында Нұрболат Абдуллин. Қошеметтеріңіз!